Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. 70 жастағы қала тұрғыны алаяқтардың арбауына түсті. Антонина Чеснокованың баспанасына таласып жатқандар кімдер? Бұқар Жыр ауданының бірқатар ауылдары таза ауыз суымен қамтылмақ. Ол үшін қазынадан 328 миллион теңге қаражат та бөлініп қойылған. Өртке қарсы қызмет мамандары дабыл қағуда. Соңғы 10 айдың ішінде тіркелген өрт оқиғасы 19 адамның өмірін жалмаған. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Қаламыздың тұрғыны 70 жастағы қария алаяқтардың арбауына түстім дейді. Арнамыздан араша сұраған Антонина Чеснокова алыс туысқаны негізсіз баспанасын тартып алып жатқанын айтып, шағым түсірді. Зейнеткер туысқанмен бірнеше мәрте соттасыпты да, енді пәтер үлесіне әкімшілік қызметкерлері де тартысқа түсіпті. Бір баспанаға үш бірдей қожайынның таласы келесі материалда. Я же не знала, что так могут со мной поступить родные. И отдала ей ключи. Антонина Чеснокова жолдасы қаза тапқан соң қызының қолына барады. Өз үйі бос тұрмас үшін туған апасы мен оның ұлын кіргізіп кеткен. Қам көңілі кілт беріп, коммуналдық төлемдерді де өзі төлеуді артықсын бапты. Еш нәрседен күдіктенбедім дейді қария. Туысқандарының арам пиғылын тек жиені пәтерді мирас етіп қалдыру үшін құжаттар әзірлеп жатқанда ғана білген. Мен олардың барлық жағдайларын жасап отырдым. Мен беремін десем, пәтерімді балам бар ғой. Ешкімім болмаса, қызымның балаларына тастап кететін майдан анық. Бірнеше уақытқа созылған сот процесіне енді әкімшіліктегілер де араласа бастады. Өйткені қарияның туғандары бос тұрған үйді жергілікті әкімшілік мамандарын айтып, өздеріне аударып алуды көздеген сөзінше, оны зейнеткердің қорғаушысы Елена Попова да растап отыр. Или он знал о том, что это квартира тети, но нет, решил, он не знал. Решил просто заселиться нет, именно уважаемый. В ней? Нет, нет, уважаемый суд, он не знал об этом. Это, скажем, один случай из ста. Сонымен екі бөлмелі пәтерге енді екі емес үш қожайын таласуда, оның бірі әкімшілік. Олар баспананы коммуналдық мекемеге өткізіп, кезекте тұрған тұрғындарды жарылқаймыз дейді. Бірақ қарияны алдап, оңай жолмен үйге қол жеткізгісі келгендердің бірі де сот отырысында қараларын көрсетпеді. Ал әкімшілік қызметкерлер болса, камерадан қашып нақты сұхбат беруден бас тартты. Келесі сот отырысы 19 қарашада болмақ. Әліптің арты біздің телеарнаның тікелей қадағалауында болмақ. Гүлезе Мерханқызы, Олжас Қаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұқар Жыры ауданының бірқатар ауылдары таза ауыз сумен қамтамасыз етілетін болды. Ақбұлақ бағдарламасы аясында бюджеттен 328 миллион теңге бөлініп, Петровка елді мекенінде қуанту жоспарланған. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев аталмыш аймаққа іс сапармен барып, үкіметтің қолдауына іліккен мекемелердің жұмысымен танысты. Асылбек Дүйсебаев іссапарын ең әуелі аудан орталығындағы қазақ мектебінен бастады. Ғимарат 2014 жылы қайта жөндеуден өткізілген. Спорт зал мен химия биология зертханалары бар. Заман талабына сай құрал жабдықтармен жабдықталған. Бүгінде оқу ордасы 500-ге тарта оқушыны білім нәрімен сусындатып келеді. Ал Петровка ауыл жұртына биылдан бастап ауыз су тартылды. Ақбұлақ бағдарламасының шеңберінде 173 құдық қазылып, 4 су сорғыш тіршілік нәрін тоқтаусыз қысымын жоғарылатып отырады екен. Бұл игілікке бюджеттен 328 миллион теңге қаржы бөлінген. Асылбек Дүйсебаевтың жұмыс сапарындағы келесі нысан Куу-Чекинске көмір кәсіпорны болды. Кен орны жылына 1 миллион тонна өнім шығаруға қауқарлы. Мұнда 533 маман қызмет етеді. Сапалы көмірге сұраныста көп дейді кәсіпорын басшылары. Биыл техникаларының барлығы да жаңғартылыпты. Вот техника у нас хорошая. Вот у нас, скажем, бурстанок, который сейчас выходит, фирма «Агроскоп». Современное оборудование. Эскаваторы у нас все в хорошем состоянии. Петровка ауылындағы мына дәрігерлік амбулатория жол картасы 20-20 бағдарламасына іліккен бірден бір мекеме. Онда 5 дәрігер жұмыс істейді. Күніне 25 науқасты қабылдауға мүмкіндіктері бар. Құрылыс жұмыстары бітсе, келер жылы қолданысқа берілмек. Саламатты Қазақстан бағдарламасын дамыту мақсатында Бұқар Жырау ауданына 222 миллион теңге бөлінді, ал білім саласына 143 миллион теңге үлескен. Былтыр сұралған бюджеттің қаржысын 10 айдың ішінде 95% жұмсап үлгерген. Сонымен қатар бұл аймақта ауыл шаруашылығы өкілдері құс пен ірі қармалдарын көбейтіп келеді. 10 айды қорытындылаған атқамінерлер 2016 жылғы жоспарларында назардан тыс қалдырмады. Гүлезе Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Облыстағы өрт жағдайы өршіп тұр. Соңғы 10 айдың ішінде 1000-нан астам өрт оқиғасы тіркелген. Жылу маусымы басталғалы бері тек қазан айында ғана тұрғын үйлерден 260 өрт шығу оқиғасы тіркеліп, 8 адам зардап шеккен. Ал жыл басынан бері тілсіз жау келтірген шығын 162 миллионнан асып түскен. Статистика мәліметтері бойынша соңғы 10 айдың ішінде орын алған өрт оқиғасы 19 адамның өмірін жалмаған, 65 адам әртүрлі дене жарақаттарын алған. Оның төртеуі кішкентай балалар. Өрт қауіпсіздігі мамандары мен төтенше жағдай өкілдері бас қосқан дөңгелек үстелде тілсіз жаудың орын алу оқиғаларының 70% тұрғын үйлердің еншісінде қалып отыр делінді. Жылу маусымы басталғалы бері мынадай себептер бойынша өрт шығу оқиғалары көбейіп кетті. Атап айтқанда, электр құрылғыларының ережеге сай дұрыс қолданылмауы, пешке от жағу кезінде барлық сақтық ережелерін қадағаламау және тағы да басқа жағдайлар. Тұрғындар бұл жайттарға көбінесе жауапты қарамайды. Жеке секторларда бақылау жоқ жерде өрт те жылдам өршиді. Әсіресе қысты күндері пеш жағу арқылы жылытылатын жерлерде сақтық шаралары қадағаланбайды дейді мамандар. Биылғы жылдың өзінде 150 өрт оқиғасының шығу салдары пешке байланысты болған. От жанып жатқан пештің жанына ағаш, көмір әкеп қою, аяқ киімдерді пештің үстіне қойып кептіруде тұрғындардың ежелгі әдетіне айналған деп қынжылады мамандар. Сондықтан да біз тұрғындардан қарапайым сақтық ережелерін қадағалауға шақырамыз. Бұл өзіне де басқаларға да қауіп төндірмес үшін қажет. Бұған арнайы білім талап етілмейді, тек ұқыптылық пен жауаптылық қана қажет. Мамандардың берген мәліметтеріне сенсек, облыстан бөлек республикалық көрсеткіште мәз емес. Елімізде соңғы 10 айдың ішінде 1200-ден астам өрт оқиғасы тіркелген, 282 адам тірідей өртеніп кеткен. Арасында түтінге тұншығып өлген балалар да бар. Ал келтірілген материалдық шығын құны 3,5 миллиардты құраған. Өткен жылмен салыстырғанда биылғы жылы өрт оқиғаларының тіркелуі 4% артып, шығын 31% өскен. Одан басқа да газбен улану оқиғалары жиі кездесетін жайт дейді төтенше жағдайлар мамандары. Меруерт Балкеева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазір бізде жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Хотите провести время в непринужденной обстановке в одном из лучших кафе-ресторанов в центре города? Тогда ваш выбор – Серебро. У нас уютно и комфортно. Кафе-ресторан Серебро предоставляет три просторных VIP-зала, оснащенные бильярдом и караоке. У нас вкусная еда таджикской и европейской кухни. При этом цены приемлемы для каждого. Бизнес-ланч, шашлыки от 600 тенге. В пятницу, субботу, воскресенье работает диджей. Приходи, потанцуем. Впереди Новый год, корпоративные вечера. Кафе-ресторан «Серебро» будет рад видеть вас по адресу Нуркена Абдирова, 12. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюкал, Галвин, Херкюн, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Еңбек кодексіне жақында енгізілген өзгерістер мен толықтырулар дөңгелек үстелде талқыланды. Жаңа заңда жұмыс беруші мен еңбеккердің қарым-қатынасы, жалақы төлеу және түрлі шаралар қарастырылған. Облыстық кәсіподақ филиалы ұйымдастырған шараға ғалымдар, ұйым өкілдері, қоғам белсенділері қатысты. Олардың ұсынған ұсыныстары министрлік пен кәсіподақ федерациясына жіберілмек. Кәсіподақ федерациясы жаңадан қабылданған еңбек кодексіне 100-ден астам ұсыныстар ұсынған. Жаңа заң бойынша жұмыс берушілер жас маманды қабылдарда 2 жылдан кем емес еңбек келісім шартын жасау тиіс. Ал еңбеккерлердің зейнетақысын толық аудармаған мекемелер берешек төлемнің 50% айыппұл ретінде төлейді. Жұмыс берушілер мен кәсіподақтар жұмыскерлер арасындағы қарым-қатынасты жаңа деңгейге өзгерту. Ең басты мәселе бұл жерде әлеуметтік әріптестік мәселелері, оның ішіндегі барлық еңбек қатынастары, еңбекке байланысты нормалар. Тағы бір жаңашылдық, енді қызметкерлердің айлығы жұмыс істеу қабілетіне қарай төленбек. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенованың айтуынша, еңбек ақысын дұрыс төлемеу жағдайы Қарағандыда да жиі кездесуде. Егер де мекемелер жұмыскерлердің жалақысын төлеуде заң бұзатын болса, қатаң жазаланады. Сонымен қатар келісімшартта көрсетілген еңбек ақы төленбесе, жұмыс берушіге қарсы шеруге де шығуға рұқсат берілген. Егер өзгерістерге келетін болсақ, еңбек кодексінде негізінен көптеген адамдардың пікірі бойынша жұмыс берушінің бастамасы бойынша еңбек шартын бұзудың қазіргі әрекет етуші еңбек кодексінде 19 негізі қаралған болса 26 негізі қаралады деп көрсетілген.
Қазақстанда орта есеппен 7 миллион 200 мың адам жұмыс істейді екен. Оның 63% жалдамалы жұмысшылар. Алдағы уақытта еңбеккерлер мен жұмыс берушілер арасында қарым-қатынастар жаңартылған еңбек кодексі бойынша атқарылуы тиіс. Жаңабек Наров, Төлеген Рашитов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Соғыс жылдарындағы Қарағанды облысы туралы жаңа жинақтың тұсауы кесілді. Мемлекеттік мұрағат қызметкерлері мен академик Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің ғалымдары бірлесіп дайындаған еңбек ұлы жеңістің 70 жылдығына арналып отыр. Онда мұрағат қорында сақталған түрлі құжаттар, майдан даласынан жазылған хаттар, фотосуреттер мен жауынгерлердің естеліктері енгізілген. Бұл жинақтың құрамында 310 құжат бар. Соғыс жылдары туралы майдангерлердің естеліктері мен алыста қалған туған-туысқандарына, жақындарына жазған хаттары мемлекеттік мұрағат қорында әлі күнге дейін сақталып келеді. Еңбекке енген маңызды құжаттар мен суреттердің барлығы да Балқаш, Жезқазған, Қаражал, Қарқаралы, Сәтбаев қалаларындағы мұрағаттар мен жеке адамдардың қорынан алынған. Жинақтың жарық көруіне тарихты зерттеуші ғалымдар 5 жыл уақыттарын жұмсаған. Бұл жинақтың тағы бір үлкен жаңа мазмұны жағы ол мынау Ұлы Отан соғыс кезіндегі біздің мынау қарағандылықтардың мынау еңбек ерліктерін толығымен көрсету. Кітаптың тұсаукесеріне аймағымызға танымал тұлғалар жиналды. Соғыс жылдарында Қарағанды облысы еліміздің ірі экономикалық аудандарының бірі болды. Майдан даласына жауынгерлер үшін азық-түліктер, киім-кешектер жіберіп отырды. Ал ауыр өнеркәсіп өнімі жауынгерлерге жіберілген көмектің 1/4 құрады. Бұл ақпараттардың барлығы да жаңа жинаққа енгізілген екен. Ұлы Отан соғысы кезіндегі осы біздің қарағандылықтар жеңіске өзінің қандай үлесін қосты, сол туралы үлкен мәліметтер жиналып отыр. Бәріміз білеміз, Қарағанды облысы сол кезде жеңіске деген, сол майданға деген өзінің 1/4 үлесін қосты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, естеліктерден құралған бұл еңбек соғыс таяқтап жеңіске жеткен ұрпақтың тарихи ескерткіші болмақ. Әрі бүгінгі жастарды отаншылдыққа тәрбиелеуге ерекше үлес қоспақ. Шара аясында мектеп оқушылары мен колледж студенттеріне арнап фотоқұжат көрмесі де ұйымдастырылған. Келушілерге Ел есінде атты деректі фильмнен үзінді көрсетілді. Айта кету керек, кітаптың жарық көруіне академик Евний Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетінің басшылық өкілдері демеушілік жасаған. Менің қолымдағы мына жинаққа зұлмат жылдардың өткен тарихтың еншісіне куә болған құжаттар енгізілген. Оның ішінде жауынгерлердің майдан даласынан елге жазған сағыныш хаттары, әртүрлі бұйрықтар, үкімдер, тіпті олардың ерлікке үндеген өлеңдері де жарияланған. Тарих ғалымдары мен мұрағат қызметкерлері бас қосып бірігіп еңбек атқарған бұл жұмыс алдағы уақытта бірнеше дана болып қарағандылықтарға жол тартпақ. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Нарколог мамандар нашақорлық өршіп тұрған аймақтарда қоғамдық тыңдаулар өткізуде. Қарағандыдағы жиында есірткіге тәуелділікті жою мақсатында пилоттық жобаларды енгізу мәселелері қарастырылды. Себебі ағымдағы жылы облыста 4000-ден астам нашақор есепке алынып, 1500-ы ажал құшқан. Шараға сала мамандары, құқық қорғау өкілдері және есірткі пайдаланушылары да қатысты. Елімізде есірткі қолданушыларды пилоттық жоба метадондық әдістермен емдеуді заңды түрде енгізу қажет. Бұл тәсіл бойынша нашақорлар синтетикалық есірткіні пайдаланып, өзін зиянды заттарға тәуелділіктен құтқара алады. Бүгінде бұл препарат опиоидтарды әлемнің 71 елінде қолданады. Опиоидтың бағасы әрбір азаматқа жылына 30-40 мың теңгенің көлемінде жұмсалады, дейді нарколог-психиатр ғалым Сағат Алтынбеков. 2012 жылы оң қалада пилоттық жоба өтіп жатыр, міне 3 жылдың ішінде. Енді біз қазір 290 адам бағдарламада бар. Қазір осы бүгін мәжілістен кейін 11-ші желтоқсанда біздің министрлігімізде қорытынды отырыс болады. Сол кезде шешеміз, метадондық терапияны Қазақстанда өндіреміз бе, өндірмейміз бе деген шешімге келеміз. Наркологтардың айтуынша, ел ішінде ағымдағы жылы инъекциялық есірткіні қолданатын 20 мың адам және 400-ге жуық шетелдік азаматтың есірткі пайдаланатыны анықталған. Сонымен қатар қаншама қылмыс осы нашақорлардың араласуымен жасалады екен. Нашақорлықтан спид, басқа да қауіпті аурулар жұқтыру жиі кездеседі. Өңірде есірткіні қолданушылар Қарағанды және Теміртау қаласында көптеп кездесуде. Жылдан жылға қауіпті әдетпен әуестенгендердің көбеюі сала мамандарын да алаңдатуда. Көпшілік нашақорлықтың адамды еркінен тыс тәуелділікке жеткізетін ауру екенін түсіне бермейді. Оны белгілі әдістермен ғана емдеуге болады. Көптеген елдерде және Қазақстанда да бұл әдістерді әлі нақты қолданысқа енгізген жоқ.
Аталмыш жиынға денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері, парламент депутаттары және шетелдік ғалымдар да қатысты. Қоғамдық тыңдаулардың нәтижесі шығарылған соң, жаңа жобалар министрліктің қолдауымен жүзеге асырылмақ. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алдағы демалыс күндері ауа райы тұрақсыз болмақ. Кей жерлерде қар аралас жаңбыр жауып, көктайғақ болады. Ауа райын болжаушы мамандар қала тұрғындарын барынша абай болуға шақыруда. Қарашаның 14 мен 15 аралығында желдің екпіні секундына 15-20 метр жылдамдықты құрайтын болады. Алайда ауа райының құбылмалылығы ауа температурасының төмендеуіне әсер етпейді. Колебания температуры воздуха. Ауа температурасының құбылмалылығынан түнде температура 7-ден 12 градусқа дейін, кей жерлерде 15 градусқа дейін төмендесе, күндіз аяз 5-ден 8 градусқа дейін аралықтағына көтерілмек. Әзірге қатты аяздар күтілмейді, тек көктайғақтар болады. Сондықтан тұрғындарды абай болуға шақырамыз. Жағымды жаңалық. Қаламыздағы нөмірі 3-ші гимназияның оқушысы Түркия елінен жүлделі оралды. Анкара қаласында өткен 7-ші халықаралық олимпиададан аталмыш мектептің 4-ші сынып оқушысы Ернар Шалғынбай пәндік байқаудан суырылып алға шығып, математикадан 1-ші орын, ағылшын тілінен 2-ші орынға ие болды. Ернардың көңілі көтеріңкі бүгін. Себебі өз елінің, өз қаласының мерейін үстеметіп келді. Сыныптас құрбылары өз досының мұндай жетістікке жеткеніне қызыға да қызғана да қарайды. Қабілет қарымын байқатып қуанышқа бөлінген қаршадай баланы бүгін мектеп басшылығы қарсы алды. Ернар Анталия қаласынан сүйінші хабар жеткізгеніне қуанышты. Ғалым негіздер атты білім сайысында топ жарып, бірнеше пәндерде медаль тағынып келді. Түрегелі талапты баланың талантына тәнті болыпты. Жеткіншек өзінің болашақтағы армандарымен бөлісті. Мен математик болғым келеді. Барлық математика олимпиадаларынан бірінші орын алып, атақты болған келеді. Халықаралық пәндер бойынша өткен байқауға қатысуға Ернардың ата-анасы өздері өтініш білдіріпті. Баланың жастайынан математика пәніне құмарлығын байқаған олар оны олимпиадаға қатыстыруға бейіл болған. Жеткіншекті жетектеп алып барған әкесі жолға біршама қаржы жұмсағанын айтады. Әйтсе де елдің туын көкке көтеріп, жоғары жетістікке жеткеніне ризамыз дейді ата-ана. Бұл жерде баланың дәрежесі көтерілгенде осы еліміздің дәрежесі көтерілді деп ойлаймын. Өткені еліміздің туы көтерді бұл жерде. Қаншама елдер бізді көріп атыр, және де осы гимназияның дәрежесі бір көтерілді деп ойлаймын. 10 жасар жеткіншек математика пәнінен бірінші орынды иеленсе, ағылшын тілінен екінші орынды місе тұтты. Жеткіншек алдағы уақытта көптеген білім сайыстарына қатысуды жоспарлап отыр. Ал сыныптас құрбылары болса, Ернарға ұқсап білім шыңдарын бағындыруға талпыныстарын байқатты. Нұрлат Қонысбай, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Гиппократ клиникалық емханасы ашық есік күнін жариялады. Білікті мамандар 2 ай бойы жүрек ауруына шалдыққан науқастар үшін қабылдау жүргізеді. Есепке алу мен дәрігер кеңесі тегін, ал толықтай емделуге шешім қабылдағандарға арнайы жеңілдіктер қарастырылған. Жүрекке және өкпеге аускультация әдісін пайдаланып, артериалдық қысым, қан қысымы мен қандағы холестерин деңгейін өлшегіңіз келе ме? Гиппократ клиникалық емханасы 2 айға ашық есік күніне шақырады. Тіркелудің өзі тек телефон арқылы. Сухость во рту, повышенная жажда. Егер адамда дене қызуы болып, аузы құрғап, асқа тәбеті болмай салмаға түсіп жатса, онда өз дәрігеріне көрінгені жөн. Ауруханадағы терапевтер маманның кенесі керек десе, біз әрқашан көмек көрсетуге әзірміз. Гиппократ клиникасында бұдан бұрын балаларға арналған ашық есік күні өткен болатын. Балалар хирург дәрігері мен нейрохирургке келгендер қатары көп дейді мамандар. Ал олар әуелі дізімге тіркеп, одан соң тегін кеңестер берген соң қажетті ем-домға 20% жеңілдіктер ұсынып отыр. Біз өз жерлестерімізге доллардың аумалы төкпелі тұсында көмектескіміз келеді. Бізде басқа мекемелердің тұтынушысымыз. Сондықтан да осындай кезде 30% немесе 20% жоғары құнымен тауар сатып алған ешкімге де ұнамайды деп ойлаймын. Дәрігерлердің ұсынған қызметтерінің қатарында семіздіктен арыла алмай жүрген науқастарға да кеңес беру көзделген. Артық салмақтан құтылғысы келетін тұрғындарға да Гиппократ клиникалық емханасының есігі әрдайым ашық. Гүлназия Мирханқызы, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.